Мегаполиске арнайы келген сенаторлар жұмыс сапарын жалғастырып жатыр. Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаттары Нұрлан Бекназаров пен Айгүл Қаппарова бұл жолы А2 айналма автомобиль жолының құрылысымен танысты. Логистикалық маңызы бар күре жол құрылысы кезінде туындаған мәселелерді тыңдады. А2 айналма жолын жөндеу 8 кезеңге бөлінген, қазір 2-ші кезеңде жұмыстар жүргізілуде. 1-ші кезең Алматы бағытынан келе жатқанда Бозарық айналмасына дейінгі жол құрылысы, ал 2-ші кезең 2023 жылы басталып, былтыр 2 миллиард теңге игерілген. Осы кезеңді аяқтау үшін әлі 4 миллиард теңге қажет. Жол құрылысы жұмыстарына сенаторларды шақырудағы мақсат республикалық бюджеттен қаржы тарту. Коммунизм жақтап Қазғұрт микрорайоны бар, сол жақтың учаскесін біз экспертизаға кіргеміз. Осы қаңтар айының аяғына дейін экспертизасын шығарсақ және сол нысанды да қолдауды ұсынбақшымыз. Өйткені білесіздер, батыс Еуропа, батыс Қытай дәлізі соғылған кезде именно Ташкент пен Түркістан бағыты жаңағыдай Апқот, Шымкент қаралмай қалған тұғын. Қазір таңда бүкіл оңтүстік өңірден Ташкент бағытынан келе жатқан автокөліктердің бәрі біздің қаланың ішкі көшесімен жүріп жатыр. Ол өз кезегінде жол қауіпсіздігіне де кері әсерін тигізіп жатыр. Шымкентке 3-ші қала мәртебесі берілгелі бері оның агломерациялық әлеуеті үлкейген. Оны ескеретін болсақ, мегаполис 1,5 миллион халыққа арналу керек. Қазірдің өзінде осы айналма жолмен тәулігіне 15 мыңға жуық ауыр жүк көліктері өтеді екен. Сондықтан А2 жолы көрші Өзбекстан мемлекетімен қарым-қатынасты арттыруға маңызды. А2 айналма жолына қазіргі таңда мына 24-ші жылға 10 миллиардтай теңге қаражат қажет. Біз өткенде республикалық бюджетті қараған кезінде осы Шымкент қаласынан сайланған сенаторлар республикалық бюджетке өзгерістер енгізіп қосымша қаражат сұрадық. Оның өкінішке қарай бәрін берген жоқ, бірақ 1,5 миллиард қосымша, 3,8 миллиард, одан кейін қосымша тағы да 1,5 миллиард алдық. Бірақ ол әлі де жетпейді өкінішке қарай. Сондықтан енді бюджетті тағы да қарау барысында, келесі нақтылау барысында бұл мәселені тағы да көтеретін боламыз. Қазіргі геосаяси жағдайда Қазақстан транзиттік потенциал қарқынды дамуда. Қазақ-өзбек шекарасындағы бекеттерге реконструкция жасалып, олардың өткізу көрсеткіші артуда. Сондықтан Шымкенттің айналма жолының айнадай болуы көлік логистикасына оң ықпал етеді. Кездесуде күре жол бойында орналасып кеткен нысандарды сүріп, жерді мемлекетке қайтару жұмыстары жайы да сөз болды. Тұрғындарға түсініктеме жұмыстары жүргізіліп, олардың 80%-ы жерін мемлекетке қайтаруға кетәрі еместігі сөз болды. Кенжехан Дүйсенбин, Нүркен Жалбиев, Ербол Мақашев, жаңалықтар.